Баспанасыз жүрген талай жанның үмітін жаққан 7-20-25 бағдарламасы кейбір өңірлерде тоқтап тұр. Үйлі болам деп армандап жүрген тұрғындарға несие берілмей жатыр. Оған үй тапшылығы кедергі. Бүгін журналистерге сұхбат берген ипотекалық ұйым басқармасының төрағасы осылай деп ашып айтты. Енді мәселені шешу үшін ипотекалық ұйым Ұлттық банкпен бірлесе бағдарламаға жан таласып өзгертулер енгізіп жатыр. Қабылданғанына 2 ай болған 7-20-25 бағдарламасына осы уақытқа дейін 2000-нан аса өтініш түскен. Оның ішінде тек 1,5 мың қазақстандықтың төлем қабілеттілігі қанағаттандырылып, оларға несие бөлінген екен. Бағдарламаға қатысуға 7 банк келісіп отыр. Бірақ бірнеше өңірде осы уақытқа дейін несие беру жүргізілмепті. Үйлердің аздығынан бағдарлама дұрыс жұмыс істемей тұр дейді мамандар. Енді Ұлттық банк жергілікті жерлерде қосымша баспана тұрғызуға 150 миллиард теңге бөлуге дайын. Сонымен қоса соңғы уақытта айтылып жүрген алғашқы жарнаның 10% төмендету туралы пікірлер де расталды. Енді жергілікті әкімдер өздері тізім жасап, жас отбасылар мен мемлекеттік қызметкерлерге үйдің алғашқы жарнасының тең жартысын субсидиялайды. Үйдің тапшылығына байланысты Солтүстік Қазақстан мен Түркістан облысында ол жерде біз осы уақытқа дейін біздің бағдарламамыздың дамымай жатқанын байқап жатырмыз. Өтініштер қабылданғанымен несиелер берілмей жатқан, аз берілсе де аз беріліп жатқан өңірлеріміз бар сондай.